Олы женіске 74 жыл. Мерекені солтүстік қазақстандықтар Николай Погодин атындағы театр алаңына жиналып атап өтті. Шараға қарт майдангерлер қатысып, өскелең ұрпаққа баталарын берді. Кейін жұртшылық мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойып, отан үшін от кешкен жауынгерлерді еске алды. Толығырақ әріптесі Мельмира Сәдуақасованың бейнематериалында. Олы женіс, олы мереке, 9 мамыр, тура 74 жыл бұрын, бұл күні аспанға миллиондаған оқ атылды. Жылдар бойы кеудесін оқа тосқан жауынгерлер мен тәулікте білдек басында жұмыс істегендер көздеріне жас алып қуанды. Бейбітшілік пен тыныштық орнады. Ұрпақтарына осындай бейбіт өмір сыйлаған батырларымыздың ерлігі еш ұмыт болмайды. Жылдар өтеді, ұрпақ ауысады, бірақ біздің отанымызды қорғаған және бүткіл әлемді фашизмнен босатқан біздің батырларымыздың өшпес ерлігі біздің жадымызда, жүрегімізде ешқашанда ұмытылмайды. Солтүстік қазақстандықтардың жеңіске қосқан қомақты үлесі бар. Соғыстың алғашқы күндері құрылған 314-ші дивизиясы Ленинград қаласы үшін Польшадағы, Чехословакиядағы шайқастарға қатысып, Прага қаласын босатқан. Солтүстік қазақстандықтар Ұлы Отан соғысындағы барлық шайқастарға қатысты. Партизан отрядтары құрамында жүріп те жаумен күресті. Ешбірі өз қарабасын ойлаған жоқ, жасына артында қалған жанұясына қарамастан отан үшін алға деп ұрандатып ұрыс даласына аттанды. Қасық қаны қалғанша фашистердің көзін жоюды міндет тұтты. Сол уақыттан бері 74 жыл өтті, бірақ 1418 күннің салған жарасы әлі де жазылар емес. От имени фронтовиков поздравить всех с праздником Великой Победы. Құрметті солтүстік қазақстандықтар, барлық майдангерлердің атынан ұлы жеңіс мерекесімен құттықтаймын. Біз бұл күндері соғыс жылдарын еске аламыз. Ұрыс даласында талай жолдастарымыз ерлікпен қаза тапты. Батырларымыздың қайсарлығы ешқашан ұмыт болмасын. Қиын жолмен құрбан болған миллиондаған адамның өмірмен келген бейбітшілікті сақтаңыздар. Ашық аспан сіздерге аманат. Ұлы Отан соғысына теріскейден 91 мың жауынгер аттанған екен, соның 34 мыңы оралмаған. Олар майдан даласында ажал құшты. 22 солтүстік қазақстандық кеңес одағының батыры, тағы 11-і 3 мәрте даңқ орденінің иегері атанды. Бірақ барлығының ең басты жетістігі мен құндылығы медальдар емес, ұрпаққа тарту еткен бейбіт өмір. Алғаш рет мәңгілік алау 1921 жылы Парижде орнатылыпты. Ол белгісі жауынгердің жерленген жерін жарықтандырып тұрған. Кейін әлемнің түкпір-түкпірінде бұндай алау отан үшін майдан даласында жанын пида еткен боздақтардың құрметіне орнатыла бастаған. Жыл сайын дәл осы ескерткіш басына жұртшылық жиналып, майдангерлердің рухына тағзым етеді. Жеңіс оңайлықпен келген жоқ, соғыс ешбір отбасына айналып өтпеді. Майданға біреудің атасы, әкесі, бауреті, баласы мен ағанысы қатысты. Сондықтан мерекеде барлығы қолдарына қызыл қалампыр ұстап, ескерткішке өз батырларының рухына тағзым етуге келген. Ал көзі тірі ардагерлер күн түн демей, аптап ыстықта, қақаған аязда, жаңбыр астында қолдарына қару алып, жауға қарсы бірге соғысқан майдангерлерін еске алуда. Отан соғысында менің анамның әкесі аттанды. Ол мына 41-ші жылы Москва жанында соғысқан. Кейін ол кісі белгісіз болып кетті. Әлі күнге дейін іздестіріп жатырмыз. Әкем соғыста болды. Алғашында шығыста болды. Жапониядан соғыс ашама деп соны. Осын 43-ші жылы соғысқа Украина фронтына барды. Одан кейін сол 44-ші жылы жараланып, ноябрь айында Алтай Саратовта госпитальде жатып келді. Отан үшін от кешкен жандарды ұлықтау мақсатында 4 жыл бұрын оқушылар мынадай құнды дүние жасапты. 56 метр болатын қызыл матада Петропавлдық 86 ардагердің есімі мен өмірі жазылған. Қазір олардың бір қатары дүниеден өтті, бірақ ерліктері жастардың мәңгі жадында. Әкем 500 соғыста болған. Сол тілейтін енді қалған соғыс ардагерлеріне ашық аспан болсын. Жақсылық тілеймін. Мен ардагерлерге жақсы өмір тілеймін. Олар көп өмір сүрсін. Ұрпаққа ашық аспан, бейбіт өмір сыйлаған жауынгерлердің ерлігі ешқашан ұмыт болмайды. Себебі олардың есімдері бірінші кезекте біздің жүрегімізде сақтаулы. Когда мы были на войне, когда мы были на войне, то каждый думал о своей любимой.
Мирасы Дуақасова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.